атақты қызға өрмелеуші гиннестің рекордтар кітабының рекордшысы ален робер алматыдағы есентай тауерге өрмелеп шықпақ өрмекші адам бұл жоспарын 23-ші сәуірде іске асыруған етті. биік ғимараттарды бағындырушы елу үш жастағы өрмекші адам алматының ең зәулім ғимараты биіктігі 168 метрлік есентай тауерге өрмелеп шығу үшін қазақстанға алғаш рет келеді робер әлемдегі ең биік жетпістен астам ғимаратқа өрмелеген бағындырған зәулім арасында арасында нің бас кеңсесі хилтон отелі куала лумпырдегі петронас мұнарасы барселонадағы торре акбар ғимараты мәскеудегі ломоносов университетінің бас ғимараты тағы басқалар бар ал ең соңғы рет наурызда ален робер париждің дефанс кварталындағы тоталь мұнарасын бағындырды биік ғимарат ұшына ол 45 минутта көтерілген әдетте экстремал зәулім ғимараттарға бейліктің рұқсатынсыз өз бетінше өрмелейді осы ғылғы менде әлемнің назарына әлікті.